шымкентте орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің бастамасымен карталық жүйе іске қосылды бүгін кітапхана қызметкерлері ерікті жастармен біріге отырып қала тұрғындарына мыңға жоқ оқырман келетін таратты ондағы басты мақсат оқырмандарды ынталандыра отырып кітап оқу мәдениетін қалыптастыру тағы бір айта кетерлік жайт әрбір карта деңгей ретінде қарастырылған және деңгейі жоғарылаған сайын жеңілдіктер саны да көбейеді ақ көк күміс алтын және жақыт сынды бес түрлі картада ұсынылатын жеңілдіктер де түрліше болмақ атап айтқанда алтын картаға қол жеткізсеңіз таңдаулы қоғамдық тамақтану орындарынан он жеңілдік кинотеатрларға сәрсенбі күндері 15% бес және орталық со спорт кешеніне он жеңілдік қарастырылған ол үшін бар болғаны абай атындағы орталықтандырылған кітапханасында жүз рет оқырман болып 25 кітап алып әлеуметтік желіде белсенділік таныту керек